Мен жасаймын, потому что маған сауап керек. Сауап Бірінші үшін. Керісіп, бірінші кешірім сұраған адам көп сауап алады да. Әнеки, тыңдаңыздар. Негізінде «Тауып» бағдарламасына келіп, былай бірден «мен бірінші барам» деп жауап беретін адамдар өте аз болған жігіттер қатарынан. Білмеймін енді, мен өзім бір жігіт, басқа жігіттерге айта алмаймын енді. Қыз енді өзі қателігін біліп тұрса, өзі келеді ғой. Ал егер ол қателігін біліп, бірақ кешірім сұрамайды, гордая? Барам, по любому, по любому барам. Қыз үшін Әйелім емес, сауап жинау үшін. Ниет сол ғой енді, басымда ниет сол үшін да. Ниет сол, по любому сөйлесесің, сөйлеспейді емес, сөйлес, айтсайшы енді, сырыңды айтсайшы, не ренжіп отырсың? Жақсы, ренжісіп қалдық, құрсын енді, онысымен Сөйлесіп, деген жаққа кетіп қалмайтын шығармыз. Сөйлесейік енді, бір біз бір құдай бірдей шаңырақты көтеріп отырық деген сияқты, осымен кетіп қалмаймыз ғой деген сияқты. Жарайсың. Бірімізден осы ренжіп қалғанда, бір құдай, бір қателігімізді көрсек, осы күнге шейін неше рет бірімізге мейірімізді көрсетіп келдік деген сияқты.